Тақырыптан ауытқымаймыз. Елде вакцинация ақпан айының соңынан басталғанына қарамастан, халықтың күмәні мен сұрақтары әлі де көп. Біз барлық өзекті сұрақтарға жауапты ақалаттылардан білдік. Халық арасында вакцинация туралы қорқыныш пен күмән бар. Ақалаттылар кез келген сауалға жауап беруге дайын. Мәселен, вакцинадан кейін жағдай аздап нашарлауы мүмкін. Бұл жағдайда не істеу керек? Болит голова, может быть заложенность носа, может быть... Бас ауруы, мұрынның бітелуі, бұлшық еттердің ауырсынуы, температураның жоғарылауы, вакцинаның негізгі реакциялары. Бұдан қорқудың қажеті жоқ. Бұл жағдайда ыстық түсіретін дәрілер ішіп, көп мөлшерде су ішкен жөн. Жаропонижающее это обильное питье. Екпенің бірінші компонентін алғаннан соң антиденелер пайда болса, екінші компонентті не үшін алу керек? Приведение первого компонента. Бірінші компоненттен соң антиденелер пайда болады. Кейін екпенің екінші компоненті салынғанда антиденелер күшейіп, ағзада жат қалыптасады. Осыған байланысты иммунитет тұрақталады. Ал болашақ аналардың арасында да сауал көп. Жүктілікті жоспарламас бұрын екпе алған жөн бе? К сожалению, в эту волну. Өкінішке орай көптеген отбасыларда осындай мәселе. Жүктілікке дейін болашақ ананың дені сау болу керек. Содан кейін сау бала босану қажет. Жүктілікті жоспарламас бұрын вакцинадан өткен дұрыс. Семьями обращаются. Атап өтейік, коронавирус індетіне қарсы вакцинация адам денсаулығын қорғаудың және індеттің таралуына жол бермеудің жалғыз әдісі. Бақытнұр Бейсенбай, Кристина Касперович, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.